Иә, сонымен қатар кеше Алматыда тағы бір керемет іс-шара өтті. Таңшолпанның 30 жылдығына орай Қазақстан телерадио корпорациясының басқарма төрайымы Ләззат Танысбай бағдарламамыздың әр жылдардағы қызметкерлерімен кездесті. Шара барысында Таңшолпанның ардагер қызметкерлеріне құрмет көрсетіліп, алғыс хаттармен марапатталды. Қызықты басқосу туралы біздің Алматыдағы әріптесіміз Айнұр Мәулен айтсын. 1992 жыл 14-ші желтоқсан, дүйсенбінің ақтаңы. Дәл осы күні сағат 7:00-9:00 аралығында тәуелсіз еліміздің тарихындағы алғашқы таңғы бағдарлама көрерменге жол тартты. Иә, отандық телеарнаның, оның ішінде 30 жыл бойы эфирден түспеген Таңшолпан бағдарламасының тарихы әсем шаһар Алматыдан бастау алады. Осы жылдар ішінде көңілашар жобаның жұртшылыққа жетуіне қомақты үлес қосқандар аз емес. Басқарма төрайымының таңғы бағдарламада әр жылдар еңбек еткен алматылық әртістермен кездесуінде үлкен мән бар. Ал қаншама уақыттан кейін қара шаңыраққа келіп, әртістермен сағына қауышқан таңшолпандықтардың қуанышында шек жоқ. Енді Таңшолпан ол 92 жыл жаңадан ашылғанда ол күнде қарбалас болып жатады. Мен есімде онда, түнгі онда, 12-лерде біз дикторларды жазатын боламыз. Кейбір кезде таңғы эфирге үлгере алмай тікелей шығамыз. А егер жазып үлгерсек, онда записпен шығамыз. Запистің өзі сол таңғы сағат 6-5-те дайын болады. Сөйтіп 7-те біз эфирге шығып отырмыз. Күнде таңғы 5-те қуана жаңағы мерекеге бара жатқандай, ұйқымыздың қанбағанына қарамай, осы эфирге асығатынбыз. Бүкіл Қазақстанға таңертең көңіл күй сыйлау біз үшін қуаныш мәртебе болатын. Жұрт ұйықтап жатқан кезде оянып, жұмысты бастап кетеміз. Бірде сценарий өшіп қалып, суфлердан. Нұрланның әншілігі осы жерде бізді құтқарды. Нұрлан ән айта жөнеліп, маған келесісін сен айтасың деп, сөйтіп ойда жоқта екеміз бірге ән айтып шыққанымыз бар. Әрине, кейін мен оған ренжідім, менің даусым да жоқ, сен мен тікелей эфирде не істедің деп. Қазақстан телерадио корпорациясының атынан, бүкіл біздің ұжымымыздың атынан сіздерге көп рахмет айтқым келеді. Негіз қалаушылар сіздер, тарих сіздердікі, той сіздердікі, сондықтан да құтты болсын дегім келеді. Кездесуге жиналғандар жылы естеліктермен бөлісіп, өткен күндерді еске түсірді. Сонау 1992 жылдар, яғни қиын қыстау кезеңдерге қарамай, бағдарламаны алға жетелеген әріптестерінің жанкештілігін сөз етті. Мені бірден репортерлік жұмысқа қабылдады, және де ыстығы мен суығында жүріп, әбден егер де осы өмірде бір нәрсеге қол жеткізген болсақ, осы Таңшолпанның арқасы деп ойлаймын. Жалпы Таңшолпан біздің балғын жастығымыздың куәсі, біздің албырт көңіліміздің куәсі, Таңшолпан біздің достығымыздың куәсі. Таңшолпанды жүргізу ең оңай болса, қаншалықты оңай болса, соншалықты қиын. Екеуі тепе-тең жүретін сияқты мен үшін. Өткен үш сағат тікелей эфир. Өткен жауапкершілік. Көрермен алдында жауапкершілік. Ол ерте тұру, ұйықтамау, эфирге дайындалу деген сияқты нәрселердің бәрі. Бәрінің қиындығы сол жауапкершілікпен өлшенеді ғой. Иә. Сізге не берді баян Таңшолпан? Таңшолпан маған екінші отбасы десек те болады. Расында да осы жерде мен көп жеке қасиеттер үйрендім, адами қасиеттерге үйрендім. Өзімді стресстік жағдайларда дұрыс меңгеруді, кез келген жерде дұрыс сөйлеуді, дұрыс қарым-қатынас құруды, қандай коммуникация жасау керек, қай адаммен қалай сөйлесу керек, қай жерде қалай өзімді ұстау керек, соның барлығын мен Таңшолпанда үйрендім. Шара барысында телевизия ардагерлеріне алғыс хаттар табысталып, сый-құрмет көрсетілді.